Алматы облысында өтіп жатқан кітапханаға кітап сыйлы акциясына Түрксой ұйымыда үлесін қосты. Түркілдес халықтардың басын біріктірген шаңырақ жетісулық оқырмандарға 2000 кітап тарту етті. Оған халықаралық ұйымның соңғы 15 жылда басып шығарған қазақ ұлт зиялыларының еңбектері, ақын жазушылардың бірнеше тілге аударылған шығармалары және түркітілдес халықтардың басқа да туындылары еніп отыр. Түрксой ұйымы өткен жылдың соңында Анкарадан 10 тонна кітап тиелген жүк көлігін Қазақстанға жөнелткен еді. Қазір сол әдебиеттер еліміздің барлық өңіріне таратылып жатыр. Біздің үлкен тұлғаларымызды түрік дүниесі білмейді деп айтуға болмайды. Бірақ оны түрік дүниесінің ғалымдары біледі. Түрік дүниесінің интеллектуалдары біледі. Біздің мақсатымыз жалпы халыққа біздің үлкен тұлғаларымызды халыққа таныту.